Күн көзінен энергия алатын көлік, эко-капсула, механикалық сағат тәрізді қуатталатын телефон – бұл Өзбекстанның Экспо 2017 көрмесіне алып келген басты жаңалықтары. Ала Шапанда ағайының павильонда әртесім Гүлмайра Қуатбайқызы болып, баламалы энергияны пайдаланудың тың тәсілдерімен танысып қайтқан еді. Назар салайық. 2030 жылға қарай Өзбекстан 70% электр энергиясынан және 30% күн көзінен қуатталатын мынадай көліктер шығаруды жоспарлап отыр. Темір тұлпардың артқы жағы толықтай күн батареяларымен жабдықталған. 2 сағатта қуатталған көлік 800 шақырымды бағындырады. Әзірге әлемде баламасы жоқ. Өзбекстанда жылдың 320 күні шуақты, сондықтан іргемізде көршіміз күн көзін экономиканың барлық саласында тиімді пайдалануды жоспарлапты. Осы бағыттағы тағы бір жаңалық эко-капсула немесе шағын мейманхана. Капсула для сна, для отдыха. Азаматтардың демалып, ұйықтауына арналған эко-капсулалар алдағы 2 жылда вокзал, әуежайларға орнатылмақ, 2 қабаттан тұрады. Іші әжептәуір кең, ортопедиялық матрас, компьютер, интернет, вайфай, теледидар, кондиционермен жабдықталған, есігі тығы жабылатындықтан сырттағы шу естілмейді. Бір сөзбен айтқанда жолаушыларға барлық жағдай жасалған, бағасы да қолжетімді, сондықтан мейманханаларда алмастырылады. Қонақтарды елең еткізген келесі жаңалық – қуаттауды қажет етпейтін телефондар. На телефон маған өте ұнады. Өзің өз зарядқа алады. Швейцария сағаты сияқты, міне, өзі қуаттандырады. Қуаттаудың қажеті жоқ. Көрмеге жастардың техникаға деген қызығушылығын арттыратын түрлі роботтарда қойылған әрғайсының өз міндеті бар. Бірі ағаш, темір, пластикті сұрыптаса, екіншісі қонақтарды қарсы алып, жолды көрсетеді. Гүлмайра Қуатбайқызы, Абдулла Исаев, қорытынды жаңалықтар.